Нан өнүмдөрү Нобайканасы күнүнө 60 000 дана әлеуметтик нан өндүрөт. Ал дүкөндөргө 74 теңгеден жеткизет экен. Дегенмен бул баганын үстүнө канча теңге кошулатына дүкөндөрдүн өзүнө байланышты дейт. Биз энди 60 000 нан өндүрөбүз. Әлеуметтик нан. Сосын одан бир 30 000 наны кадимги ассортимент нандар. Жок, ондай тапшылык иштеме жок, жеткиликтүү. Унун 7400 теңгеден келеди. Сол баасы сол. Biz nandı 74 tengeden ötkizemiz. Bir resmi malumetlerge süyünsek, Kazakstan'da nan öndürüsü tömendegen. Ötken jılı öndürülgen nan kölemi buğan deyingi körsetkişten 15%'a az görünet. Yağni elimizde bir jılda 484 000 tonnağa jıuq nan öndürülgen. Al Şımkentte tutunu normasına sakes bir jılğa 78 000 tonna nan kajet. Jawaptılar bugünkü taŋda atalğan norma toluq orındalıp jatkanın aytat. Assortiment qoğamdıq birleştigine kündelikti olan сұранысқа сәйкес, түсін нормасына сәйкес біз әлеуметтік ұнды босатып отырмыз. 152 теңгеден килограмм. Қазіргі таңда нанның орташа бағасы Шымкент қаласында 160 теңгені құрайды. Магнумда 80. Магнумда 80? Қатта 80, иә. Нанның тапшылығы жоқ. Ал тұрғындар күнделікті тұтынатын нан өнімдерінің жеткілікті екенін, алайда бағаның қымбаттап тұрғанын жеткізді. 95 теңге. 95. Бұл сіз үшін қымбат. Не сұрайды? Түнде жаман да шам құптан намаз кезінде сағат 11-де уже тозып қалатын. Ну, у нас 95 теңгеден аламыз, біраз қымбаттаған әрине арзандаса дейміз. Нан жеткілікті таусылып қалғанын байқамаппын. Жоқ, кешке таусылып қалған. Тапшылық бар ма? Жоқ, көрмедім. Қаламызда 30-дан астам наубайхана бар. Ал нан қауымдастығы қоғамдық бірлестігінің төрағасы тіркелмеген шағын наубайханалардың да көп екенін, қазірше Шымкент қаласында өндіріс төмендемейтінін айтты. Оның бағасын өсуі немесе арзандауына қарап, біздер нанның өзіндік құнын шығарамыз және де сатылатын бағасын белгілейміз. Ең соңғы рет біз өткен жылдың күз айында белгіледік. Әкімшілік тарапынан жеңілдетілген бағада ұн беріп, бірінші сортта ағынды бергеннен кейін bir kabı 50 kilogram unun bir kabı 7600 tengeden bergen ekin soğan jağı kalkulyasiyasını jasap özündik kunu çıkar bağasını belgiledik. Ol boyunca nanın dükkenge jetkizilu bağası 85 tenge. Dükkenden satılu bas 90 tenge belgilendi. Sol bağa bosunge şeyin tur. Onun bağası turaktı bizde. Jetkilikti. Қазақстан бойынша нан өндіруден үздік үштікке Түркістан, Алматы, Ақтөбе облыстары кіреді екен. Әзірге Шымкент қаласы бұл тізімде жоқ, дегенмен өнім қоры жеткілікті. Гүлдана Дәурен, Сәкен Сапарбеков, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.